Иә, қадірлі көрермен, жүректеріңіздің ішіндегі жүректеріңіз аман болсын, және жүректе үнемі рух сөнбесін деп айтқымыз келеді. Бізді тамашалап отырған барша көрерменге біздің студиямызға қадірлі мейманымыз келіп жайғасты. Халық қаһарманы, генерал-лейтенант, Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісінің депутаты Бақытжан Ертаев ағамыз бүгін студиямызда қонақта. Қайырлы таң аға. Қош келдіңіз. Қош келдіңіз. Саламатсыздар, қайырлы таң. Таңғы көңіліңіз барлығы жақсы ма? Мен осы сөзді бүкіл алтын бесік елінен бастайын. Қазір құда қаласа осы айда біздің Жуалы ауданы 80 жаста келеді. Сосын 80 жастары құтты болсын Жуалы елі. Бәрекелді, біз де шын жүректен құттықтаймыз. Аға, енді жүрек, халықаралық жүректі қорғау күні екен бүгін. Соған қатысты бір сауал қойсам деймін, сіз өмірде көп қиындықтар көрдіңіз. Көзбен соғысты да көрдіңіз, адамдардың қиналғанын да, жақсылықты да, жамандықты да тең көрдіңіз деп айта аламыз. Қалай жүректі сақтап қалдыңыз? Мен тағы да сөзімді кіндік қан тамған ауылынан санай, айтайын. Мен жетім өстім. 8 айлығымда әкем қайтыс болды. Бірақ сол жетімдікті ел, ауыл ақсақалдары білдірмеуге тырысты. Егердім көрші баласын ұрса, мен жылайтын, сонда марқұм шешем сұрайды, неге сен жылайсың, сені ұрғатқан жоқ қой, мені әке жоқ ұратын дейтін. Мен осы сонда алтын ауылда өсіп өндік. Мен осы барғанда жас жігіттер жинап, бір құдай тамақ беріп, күрек алып, 20 бастаудың көзін аштық. Бұл не? Бұл тәрбие. Бастаудың көзін ашқан елінің жақсылығын ойлаған. Мен сол ауылда қазір мешіт соғып бердім, көпір соғып бердім. Қазір ол ауылдың аты Ертай ауылы, әкемнің атына аталған. Бұл не үшін? Бұл адам баласы тәрбие көрсе, ол тәрбиелікті жеткізу керек, жақсылығын айту керек, ал жаманшын қорытынсын айту керек. Сол себептен әрине мен ауылдан бекер бастап отқан жоқпын. Алтын ауыл бесігіміз өсті. Бір жағынан табиғат. Табиғат адам баласын еркелетті, қаталды өсіретті. Анада барсам жастарымыз біраз бұрынғыда жұсап шөгерді ұмытқан, комбайн басына баруды ұмытқан. Неге? Себебі табиғат еркелетіп отыр. Қазір жағдай жақсы. Бұрынғы бір үйде бір жүгілі болса, бәрі таңғалатынбыз. Қанағаттану, жақсылықты сыйлап оны қарай дамыту, артыру әрқайсы қазақ баласының парызы. Мысалы Баукең бүкіл әлемге белгілі. Мынағында бізде шақпақ деген асу, мынағында күйік деген асу, ортасында бұрын бурне болған. Енді үйірдің бурнде бекір қоймаған, боран. Сонымен кегіз ойлаймын да, осы Баукеңнің мінезі біздің табиғатқа сәйкес келген ба деп. Табиғат. Янесі, нағы оқысы жазушы болып кетті. Бізді ойлағаны. Осы болашаққа жазып кетейін, бұлар білсін отанды қалай сүйу керек екенін, қандай патриот болу деген. Кәрі көбісі сөзбен қатты айтып кетті патриоттықты. Тіпті трибунал ұшырып патриоттан бастайды. Ал парағын ашық не істедік? Міне, алла бұйыртса, қазір осы ақпанның 15-іне, 19 жылы 30 жыл болады ауған соғысына нүкте қойылғанына. Міне, біздің ауған соғысының бәрі сол келеткенмен құттықтап отыр. Біз Арман екеуміз, Қожамберді екеуміз немене жаздық өкіметке. Сұрау, осы 30 жылдықты жақсылап өткізу, медаль шығарып, бұл не? Бұл патриоттық тәрбиелеу. Сол себептен патриот дегеніміз бәріміз білеміз, ол отан алдында борышын орындау. Енді нағып мен әскерлікке бардым. Тағдырдың бір жағынан қуанамын, бір жағынан қараймын, бұрыстедік пе деп. Егер де мен қазір сұраса, қайтадан әскер сабына барасыз ба десе, мен деп барар едім. Осы тағдыр көруге дайын бедіңіз дедім, жоқ. Көрсететін едім, тарих қайша жетем. Мынау құрсан кезімізде Сағадат Қажықметович генерал бар, қаһарман герой деп, кеңес герой дедім, армандайтын осын көрсек соғысын деп. Міне екінші курста мен оқысыны көрдім. Енді сонда өзі бір әскери киім өзіне жарасып тұрғаны, өзің сұлулығы, айтқан сөздері көудесінде кеңес қаһарманы, мен армандадым осы генерал болмайтын шығармын. Соғыс болмайды, бұндай қаһарман болмайды деп ойландым. Ал тағдыр өзінше өз парағын ашты. Міне. Бұйырғанын көрдіңіз. Оқысын маңлайым жұтанған
ол кісі біздің бірінші тұңғыш министріміз, талай жолықтық та кейін сөйлегенде осы кезде осыны айтсам өзім күлетін. Ауған соғысының парағын ашсақ, сәл айтып өтейік. Үйерде біздің қазақтың жігіттері өзінің патриоттығын, абыройлығын, қаһармандығын, тіпті аруақтығын көрсете білді. Енді білесіздер, жаңғыз мен старшы аға лейтенантты комбат қылу жерде енді. Батальон командирі болды. Негізі майор шенінде болу керек, батальон. Майор ең кем дегенде майор болу керек. Соны Маршал Соколов мен жаңғын кішкенті қазақтың баласына деп кейбір ойлаймыз да комбатқан. Сонда қазақтың жігіттері, мен білемін оларды, ол жұп болып жиналып, осы ағамыздың басын көтеріп жүрейік, абыройын түсірмейік деген шығар. Сонда талай батырлық істеді көбісі. Бірақ әрине көп медальді орындарды аламады. Себебі мен басқарған батальоным 200 километр емеден болатын Жалабадтан. Тіпті енді ашқан айту керек, пошшылар деп мысалы қазақтар ғой деп өздерін қойғанда болды. Өзім көргем оны. Енді ол жағын айтпай қояйық. Ол сол патриоттың бұлай қарасақ, мен көп жігіттерді айтамын, батырлар көп. Мусин Қайрат деген жігіт тіпті менің взводымды басқарды, бізде взводты басқарды. Ол оқ дәрігері алып келетін, тамақ алып келетін, 200 километр ары барады, 200 беріп бастай, әр уақытта соғысып қайтатын. Немене ол қаһарман болған жоқ па? Ол да қаһарман ғой. Сонда маған осы қаһарманды бергенде мен айттым, Нұрсұлтан Әбішұлы, рұқсат беріңіз, мен бір сөз айтайын дедім. Мынау қаһарман медалі жаңғыз мен емес, бүкіл Ауған соғысының марапаттағаныңыз. Жаңғыз мен емес, мынау ант алып отан алдында, отан қорғау сабында тұрған сарбаздарды марапаттағаныңыз деп. Біз қазір осы көп кино шығарып жатыр, оған мен рахмет айтамын. Иә, осы тұрғыда айта кетейікші аға, қазір қазақтың балаларына қаһарман керек. Осы тұрғысында сіз Бауыржан Момышұлы жөнінде бір көрнекті фильм түсірсе деген ой білдірген едіңіз. Қалай болып жатыр қазір? Мен жақында ғана Алматыда Қасым Қайсеновтың ағамыздың жүз жылдығына барып қайттым. Ол кісінің батырлығы әлі жазылып та біткен жоқ. Киносы әлі бар, бірақ әлі аз деп ойлаймын. Баукең туралы менімше бір жылдарым талай сирек кино шығарып болады. Ол тіпті патриоттық тәрбие, ол кісінің сөздерін білесіздер ғой. Отан суға түсең батпайсың, отқасың жанбайсың деген тағы да басқа. Тұнып тұрған афоризмдер. Сол себепті менімше осы қазір патриоттықты қайтадан бір революционды болып көтеру керек. Себебі жастар, кәрбірде жастар бұзылып кетті, жастар бұзылған жоқ. Жастар өз өмірін сәйкес өмір сүріп жатыр. Бірақ оларға біз қол ұшын беруіміз керек. Сәл отанды жақтырып, отанды сүйдіруді, ата бабаларын қалай болған, қазір қалай. Соны сөз жүзінде ғана емес, керек. Жеткізіп, фильм ретінде жеткізсек. Мысалы, жаңа бір жігітпен әңгімелесіп отырдым. Егер де осы біздің Ауған соғысындағы жігіттер, Ауған соғысында осында болды, қаһарман бүйірде қалай не сүріп жатыр. Қазір жағдайы қалай олардың? Деген бір тәрбиелік фильм көрсетсек. Меніңше ол керек дүние. Дұрыс айтасыз аға. Фильмнен бөлек, негізі сіз өз сұхбаттарыңызда жиі айтасыз, менің бала күнімде әскер, сарбаз болуды армандайтынбыз. Сол қызмет бізге үлкен бір мәртебе көрінетін деп айтқан сұхбаттарыңыз есімде. Қазіргі балалар көп жағдайда сарбаз болуға асықпайды. Не себептен? Мүмкін мәселе біздің жауынгерлердің қазіргі имиджінде, олардың мәртебесінің соншалықты дұрыс тиісті деңгейде емес екендігіне байланысты шығар. Бұл терең сұрақ, бір сөзбен айтуға болмайды. Бірақ біз бала кезімізде әрине біреу ағаларымыз армиядан келатыр десе жүгіретінбіз. Егер де басындағы шапканы алып келіп бастық, тіпті генералдай болатынбыз. Бір жағынан себебі ол кезде біздің көп ағаларымыз жаңғыз қазақстандық сөз еткен жоқ, бүкіл союзда, Германияда, әлемде қызмет көрмеді. Келгенде әрине сағынып көреміз, өзгеше көреміз. Ал қазіргі сарбаздар өз мынау ауылдың мынау ауылға барып жатыр. Мысалы Таразға барса үйі мынау Жуалда, мысалы осы өзіміздің баламызға осы жерде қызмет етіп жатыр ғой дейді. Ол бір. Екінші, тіпті біз қазір мынау сарбаздарға өзгеше қарауымыз керек. Қазір шет белгісімен келгендер көбейді. Оны контрактантар дейді. Олар өзі барады, жаңағы ауылында жұмыс, аняға кездесе, мынау кездесу болады, үйренеді ел.
елдер үйрену, ол бір. Екінші, біз сарбаздар жаман деп айтуға болмайды. Ол біздің баламыз. Ол біздің отанымыз қорғайтын сарбаз. Оларды қорғау, қолдау біздің парызымыз. Қазіргі біз депутат ретінде талай-талай елді араладық. Біздің комитет, мысалы, біздің қарулы күштер қауіпсіздік комитетінде барсақ, әрине әскер сабына барамыз. Анадағана жуырда Ақтауда болдық, депутат Юрий Тимошин екеміз. Бүкіл жаңағы жанұяларын жинадым, жұбайларын, балаларымен жинадық. Әңгіме болды, аша әңгіме болды. Сұрақтар қойдық. Енді бұрында қарағанда қиыншылық жоқ. Пәтерлері бар, айлықтары жеткілікті деп айтуға болады. Сол себептен біз жақсылайық, армиямызбен мақтанайық, армиямызды көтерейік, қолдап жүрейік. Ол біздің парызымыз. Дұрыс айтасыз аға. Расында да айбынымыз, рухымыз осы біздің әскерлеріміздің қорғауында, сондықтан біз қорықпаймыз. Ашық аспан астында, бейбіт заманда біздің еліміздегі осы мамыражай тіршілігіміз жалғаса берсін дейміз. Сізге бүгінгі сұхбат үшін алғыс айтамыз. Ол жағынан әскери адам антты күні-түн бұлжытпай орындаса, оны ел қолдаса, біз еліміз ішімізден қорықпайды. Дұрыс айтасыз. Бақытжан Ертайұлы, дүйсенбінің таңын бізбен атырғаның үшін, алтын уақытыңызды бөліп келіп отырғаның үшін біз сізге алғыс білдіреміз. Енді елдің сөзін жеткізіп жүрген азаматтардың бірісіз, сондықтан да халық сізді жақсы көреді. Көп-көп рахмет. Сізге табыс тілейміз. Құрметті көрермен, бізде шағын ғана аңдатпа, одан кейін бағдарламамыз ары қарай жалғасады. Алыстамаңыздар.